Сәлем, достар, сіздермен бірге Mortal KZ. Бүгінде біз GTA 5 ойын ойнайтын боламыз, достар. Міне, біз кетіп бара жатырмыз. Қазір біз дейтін пойызды тоқтататын боламыз бұл видеода, достар. Егер қызық болса, лайк басыңдар және де арнаға тіркеліңдер, аямай, достар. Қарасаңдаршы, денесі деген, достар, бұл адамдардан екі есе дәу. Адамдардан екеу шығады, достар. Лайк аямаңдар және де арнаға тіркеліңдер. Міне, біздер қазір не істесек болады, достар? Жүре берейік, қазір алдымыздан бірдеңе шығып қалар. Достар, мен GTA 5-ті өз каналымда бірінші рет түсірейін деп тұрмын. Міне, басқа жақта кеттім. Достар, бір хвет, бір хвет деп шыға берді ғой мынау бәле. Достар, кеттік ал. Бұл машинаға отпайды, өйткені бұл үлкен. Сондықтан біздер қазір, қарасаңдаршы, достар, машинаны бір соғып ақ ұшырып жібереді. Аңғарсыңдаршы, ұшып кетеді әшейін. Шок боласың, шок. Мынау не істеп жүр, ей? Ұялмайсың ба, ұятсыз? Машинасын тастап кетіп баратыр. Арам, қарашы, сотталып кетпейін деп ойлаған ғой. Ана жақта біреулер жүр ма? Бәлем. Мынау мені қағайын деп жүр. А, бәлем, ұстай алмай кеттім. Мынау не бәле? Қашан? Е, бәсе. Арты майысып қалды ғой мынаның. Қашып баратыр. Ойбу, мынауың косой ғой. Чопқа айналдырып жіберді. Достар, чопқа айналдырып жіберді, чопқа. Чоп болып кетті. Е, мынау маған тиісіп. О, мынауың косой ғой. Мені тістеп өзі өліп қалды, достар. Қарасаңдаршы, прикол, достар, прикол. Ей, қатырады мынау чоп. Ал онда не істесек болады, достар? Пойызды әлі тоқтатпай қоя тұрайық. Кеттік ал. Опа. Достар, опа, түстік. Секір. Жүгір, жүгір, давай. Жаман қатты жүгіреді, достар. Көрсеңіздер бұны. Біз қазір пойыз жолға барамыз, достар. Міне, пойыз жол. Давайте, достар. Қазір пойыз келеді. Асыға күтеміз біз пойызды. Пойыз, таныс пойыз тоқтата ма екен? О, достар. Мынау дейтін, е-май. Ана жақта халық, Человек-паук әшейін әрең тоқтатып атса, мыналар дейтін, достар. Әртүрлі затқа айналдырып. Ё, достар. Таносың мықты деймін, достар. Достар, мынау сиырға айналып кетті адам. Қазір біз бір күшті алайық. Мысалы, мынау, мынау. Давай, осыны алайық, от. Үстінен бірдеңе түседі. Мә. Ё, апасян, достар, апасян. Алдымыздан тағы бір пойыз шығып қалар, достар. Көрейік, видеоны аяғына шейін тамашалаңдар, достар. Қызық болса, лайк басыңдар, аямай. Кеттік ал. Көшеде жүре берейік. Пойызды, достар, қараңдар. Смело тоқтатып берді ғой, достар. Киік па, не анау? Киік. Ойбу, ұрайын деп жатырық. Әшейін үрлегенімізге өліп қалды ғой, достар. Демал алып қоямын. Ей, болмайды мынау. Достар, мына жақтан тағы бір кез пойыз келсін. Оны өзіміз тоқтатып көреміз ба? Қалай істейміз? Мә, әшейін бір басып қалған, жер тесіліп кеткен ғой. Қазір, достар, күте тұрыңдар, пойыз келсін. Алдымыздан келер ме екен, артымыздан келер ме екен, а? Алдымызды көре берейік, иә. Алдыдан шығып қалар мүмкін. Менің ойымша, алдыдан шығады. Өйткені осы жақтан көп келеді. Мына жақтан тек келмейді. Ол жақты көрейік. А, айттым ғой, достар. Әне келе жатыр. Үстіне не тастады? Оле, достар. Таң қалдым, достар. Мынау дейтін смело тоқтатады ғой, достар. Қараңдаршы. Қазір тағы біреу лақтыратын боламыз. От саған. Мә, ю, достар. Ё-моё, дәу камень түсті ғой, достар, қараңдаршы. Достар. Ё, метеорит қой мынау дейтін. Пойыздың дымы қалмады. Лайк аямаңдар, достар, аямаңдар. Каламаны. Достар, және де біз дыңқ, дыңқ, дыңқ. Сосын жүгір, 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 жүгір деп қуып кетсең күшті болады да. Мә, қараңдаршы, достар, қанша метрге аспанға ұшып кетеді. Мықты деймін Танос. Мына Таносты жеңу қиын, достар. Железный человек бір өз жеңе алмайды. Мститель көп болып жеңу керек. Киносында жеңіп еді ғой бұны, иә, достар. Киносында жеңген кім? Тор ма алып басын шауып тастаушы еді ғой. Басын шауып бірдеңке істеп тастаушы еді ғой. Және де басқа бір сериясында, достар, қолымен алып бірдеңе шертіп еді ғой. Осының қолындағы мынау дубинкасындағы міне осыларды алып не істеген болатын? Шертіп қалған. Сол кезі не шыққан етін? Жердің бәрі жарылып, одан кейін бәрі аман қалды. Танос өлді, Танос жауынгерлермен бірге жоқ болып кетті. Бірақ та Железный человектің өзі де өлді. Сол кезде өкінішті оқиғамен аяқталды. Достар, видеомызды жалғастырайық. Мен көп сөйлеп кеттім. Міне, достар. Мынау мынамен тоқтата алмайды екен. Мынаны көрейікші. Мынау ше? Мынамен әртүрлі нәрсеге айналдырып жіберді. Тас болып кетті анау. Мынаны көрейік онда. Ештеңе болмады. Алдынан шығып тұрайықшы екен. Одан пайда жоқ сияқты. Олей, достар. Телепорт. Мынау ше? Достар. Әртүрлі бірдеңкеге айналдырып жіберді мынау. Телепорт па или. Достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сау саламат болыңдар, достар. Қызық болса, лайкты аямаңдар. Давайте, достар.